Павлодар қаласының екінші Павлодар деп аталатын бөлігінде құбыр жарылып, үйлерге жылу беру уақытша тоқтатылды. Апат 4-ші сорғы станция саумағында кешкі сағат, кешкі уақытта болған диаметрі 400 мм құбырдан атқылап жатқан ыстық суды тұрғындар түсіріп алып, әлеуметтік желіге салғаннан кейін жөндеу бригадалары келген. Іле-шала ішкі желілерді сумен толтыру тоқтатылды. Монополист компания жөндеу жұмыстары қашан аяқталатын және қалада қанша үй жылусыз отырған әзір жария қылған жоқ. Естеріңізге сала кетейік, Павлодар қаласындағы әлеуметтік нысандарға жылу беру 42 айының 18-інде басталған болатын. Қазір ондаған учаскелерде аққау шыққан жерлерді жөндеу жұмыстары жалғасуда.